Бүгінде бәсекеге қабілетті сапалы нысандар салу кез келген ел үшін өзектілігін жоймайтын тақырып. Ал бұл мақсатты жүзеге асыру үшін отандық мамандарға деген мұқтаждық басым. Шетел тәжірибесін негізге алу, оқыту жүйесіне жаңашылық енгізу және тәжірибе алмасу ауадай қажет. Алматы қаласы Қазақ бас сәулет құрылыс академиясында ұйымдастырылған іс-шараның да көздегені осы. Сәулет, құрылыс және дизайн тәрбиесі, персоналды оқытудағы заманауи тенденциялар мен технологиялар атты халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция сәулет саласындағы мамандардың басын қосты. Осы есептік жыл ішінде ең бір айтып кететін күшті жағымыз бұл еш бір Қазақстанның жоғары оқу орындарында немесе алыс жақын шетелдерде ұйымдастырылмайтын мынау бітіру жұмыстарының байқау конкурсы. Бұл әр жоғары оқу орнының жалпы өзіндік рейтингін көтеруге ықпалын жасайды. Келелі кездесу барысында тақырыпқа сай баяндамалар оқылды. Жиынға келген қонақтар әрбір айтылған сөзді мұқият тыңдап, көкейлеріндегі түйткілді сауалдарына жауап алды. Бүгін екі күн жұмыс жасағаннан кейін ертеңінен осы біздің әріптестеріміз Кишиневқа, Молдова мемлекетіне өтіп жатыр, кетіп бара жатыр. Біз 8-ші халықаралық фестивальді өткіземіз. Үлкен өзіміздің жетістіктерімізбен Еуропаға паштеламыз. Оны айтатын болсақ, 8-ші дегеніміз, бұның алдында біз Италияға бардық, Англияға бардық, Турцияға бардық. Былтыр біз Ресей мемлекетінде біздің Қазақстанның осы саладағы ғылымның қалай дамып жатқанын, осындай біздің қандай үлкен мына дипломдық жобаларындағы біздің студенттеріміз, магистрант докторанттарымыздың еңбегін паш етіп, әрқашанда өзімізді көрсетіп келе жатырмыз. Еліміз бойынша 38 жоғарғы оқу орындары кіретін республикалық оқу-әдістемелік бірлестікке биыл 25 жыл толып отыр. Отанымыздың құрылыс және сәулет саласында сапалы білім беріп, білікті мамандар даярлайтын білім ордасына береке тілейміз. Қуаныш Сейтқанов, Дидар Елеу, Асыл Арна.